Кореядағы Оливьянгта 20 мыңға зат сатып алсаң, осы коробканы саған тегін береді. Ондай акция ай сайын болып өтеді. Менің үйде косметикам толып тұрса да, осы коробка үшін зат сатып алуға тура келді. Сонымен, қолданып көрмеген затымды алайын деп шештім. Илсо деген брендтің черный точка кетіретін затын алдым. Қасында осындай мақталары бар екен және бір маска сыйлыққа береді екен. Скидкамен 6800 теңгеге алдым. Ертең жағып көріп, сіздермен бөлісетін боламын. Одан кейін Вити деген брендтің ПДРН эссенциясын алдым. ПДРН деген қазір жаман хит болып жатыр. Әжімдермен күресіп, қартаюдың алдын алады екен. Бағасы скидкамен 12 000 теңге. 20 мыңға жеткізу үшін осы екі салфетканы ала салдым. Жазда өте керекті зат, температураңызды 6 градусқа дейін төмендетіп беретін салфетка. Енді бонус ретінде алған коробкамызды көрейік. Ішінде Биоденстің пенкасы, Прим деген брендтің очищающий молочкосы, Манионың мицелляркасы, Доктор Дж SPF серум, Сетафил гель для душа, иісі күшті екен, Косркстің SPF касы, Аренсия маскасы, Субакидің маскасы, Медипилдің маскасы және де басқа да көптеген пробниктер. Бұны маркетинговый ход деп айтады. Косметика керек емес болып тұрса да, осы кішкентай сыйлықтар үшін сатып аласың ғой.